27 мың сириялық босқын Эль-Хасака қаласындағы уақытша лагерге қоныстанды. Өйткені олар әскерлер мен Ирак және Левант ланкестік тобының арасындағы шайқастың кесірінен Дейр-эз-Зор қаласынан бас сауғалап, қашып шығуға мәжбір болған. Алайда уақытша орталық тек 19 мың адамға шақталған. Лагерде қазір төсек орындар мен шатырлар тапшы. Үйімізде қалу өмірімізге қауіпті болғандықтан атыс шабыстан қашып осында келдік. Мал мүлкімізді тастап, тек керекті киім-кешек қана алдық. Лагерде бізді қабылдап, тіркеу ұялды.